Мына дорамадағы сыртта столовый сияқты жерде көше тамақтарын жеп, арақ ішіп отырады ғой, сондай жерлерге келдік. Тура дорамадағыдай осындай жерлерде отырып, далада ішеді ғой. Міне, кәрістер келе жатыр, шығып ішіп іше тарқатып, мас болып шығып келе жатыр. Ішкен адамдарға я никогда не думала, что буду рада. Әшейін полиэтиленнің қасында тұрған үшін бақытты болып тұрмын да. Күшті ма? 여기서 주시려고? 포장하고. 포장하려고? Жаңа айттым ғой сіздерге, ішетін жер деп. Тура кинодағыдай. Қазір ашып көрсеміз. Там, вот это дали сами. Біздің иностранец екеуміз көріп тұрды да, сонымен әр нәрселер қосып беріпті. Мына не зат екенін білмеймін, көреміз қазір. Редиска сияқты ғой че-то. Тоже мынаны бізге берді подарок қа. Ондай алмай ақ қою керек еді одноразовый нәрсе. Мен өзім экологияға жаны ашитын адам ретінде негізі одноразовый нәрселер аз қолдануға тырысамын. Біздің үйде железные палочки бар, сол үшін айтып жатқаным ғой. Это давайте.